Ой, бля, оның бәрін бүйту керек еді. Ой, бля, оны бүйту керек еді. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, достар. Бүгін біз Dreaming Soccer 2020. Бұл сабақ дым өзгерген жоқ. Просто бірақ ем, бірақ шама мықты өзгерген. Просто мына ненің аты просто 2020 деп тұрады, білмеймін. Басқа ештеңе. Жатсам бүкіл достар менің Ювентус несін жинадым, достар. Ойыншыларын, яғни составтан жинадым, мінекей, состав жинадым. Енді мен ЦЗ-ны таба алмай жатырмын. ЦЗ. ЦЗ қайда? ЦЗ жоқ па енді тағы? А, бар екен ғой. А, жоқ, ЦП. Ой, тасып кетіппін ғой. ЦП, ЦП. Так. ЦП жоқ сияқты да. Бар ма? ЦП, ЦП, ЦП жоқ екен онда. Ц-ны қоя салайық, бір мықты Ц-ны. Ц-ны, так. Ц-ны. Кейінде қояйық Ц-ны. А, ойбай, кешір. Мінекей, так. Дибала кетіп қалды ма? Кетіп қалды Дибала, так. Лукс. Оныға, а, Дуриз бар. Давайте Луксты қояйық. Лукс. Достар, мен әрқайсысы өзінің рөлден болып берейін. Капитан Роналду дұрыс. Пенальти Лукас емес, пенальтиде, пенальтиде бір мықтысы керек. Так, көрейік. Лукас тұра берсін. Так, Матуди, свободный удар. Кейнді қой одан да. Кейнді. Кейн қойшы. Бәсе. Так. Левый угловый да. Сен тұра бер онда. Пигуй, пигуй қояйықшы одан да. Пигуй тұрсын. Кейн емес, правый углда. Так. Кейн емес. Міне Матудиді қоямын мен бұл жерге. Болды, достар. Саламыз дайын. Әдемі қылып құрылды, көріп тұрғаныңыздай. Көріп тұрғаныңыз, достар, мінекей, достар, Ювентус, дайын Ювентус. Любойын айырам деп тұр Ювентус деген. Лого етіп тұрған достар, Ювентус деп тұр кәдімгідей. Білмеймін, аты өзгертіп кеттім, аты өзгертіп салмасам. Криштиану Рукос. Джаник. Ювентус кіші аты Дрема деп тұр, қазір өзгертеміз. Дремегер, Дремегер бірдеңе осы ұмытқан. Қазір Ювентус өзгертетін боламыз. Ол қазір істей жатамыз оны. Бірінші, достар, ойын ойнап тек. Блин, так ұстап алады. Явно алды. Аны варатын аты кім? Так, жақсы. Так. Хопа. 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 Әдемі ашылды, блин. Лукс красава. Блин. Гол! А, автогол! Автогол ма? О май гад. Агрипті ма? Жоқ. Тата соққанмын. Андай не, андай Spotify, андай не болған жоқ, достар. Spotify андай форма болған жоқ, андай. Ювентус формасы емес па? Сосын джип деген форма бар екен. Сал, ал, істей салдым. Хопа. Блин, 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 валим, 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 валим. Красава. Красавчик. Ой, ма. Ладно, кеттім. Скоро салыңдаршы, ма. Бүгін біреу. Мә, екі гол тастады көш. Так. Ойбай. Болмай қалды, болмай қалды, болмай қалды. Болмай қалды, болмай қалды, болмай қалды, достар, болмай қалды. Мә, деймін салғансың ғой. Бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Тупой, неге ставлю допты я? Тупой екен ғой. Так, бірінші ойын бітті, спокойно. Оп, оңай. Екі кома, екі кома жыртылды көз. Кім алды салып ойнап отыр? Оны көрмей қалдым, салған. Маған береді явно, оны білемін. Айттым ғой, сонымен. Сонымен жақыннан 5 метр жерде тұру керек. Блин. Сала бергенде сүйемін. Жаман салып екен ғой, ема. Мен өзім бұрында Реал Мадридке валет еткен болатынмын, енді Ювентуске өткен, Ювентуске мықты болып кетті өзі. Неше түрлі ойыншылар. Мен бұрында Реал Мадридке валет ететін. Оған дейін ПСЖ-ға валет еттім. Оның алдында Барселона, одан кейін ПСЖ Неймардың ойындарын көрдім. Мбаппенің ойындарын көрдім. Барселона Месси, тек Месси мен кімге Месси мен Суареске не валет еткен болатынмын. Одан кейін Реал Мадридке келдім. Реал Мадридте Криштиану Роналду жүрді. Криштиану Роналду не болды ғой? Просто король болды, ойынның королі болды, футболдың королі. Одан кейін ол енді Реал Мадридтен Барселонаға ұшып кетсе, Ювентуске ұшып кетсе, одан Ювентустан да Ювентус салып, чё-то ойыншы емес, Ювентус мықты ойыншы ғой негізі. Криштиану Роналдудың бәрін басып, Криштиану барлығын көріп тұр ғой. Да, Варан. И Скденсну, не істеп тұрсың? Сосын көрші. Так. Схемамен үште төрт, семей. А, схемамен де төрт, төрт, екі. А, иә, төрт, төрт, екі. Осылай, ботта осылай тупойдан қайтадан аспан теуіп өтеді, уақыт алсын ба, барды жақындап болсын ба. Блин, қасоймыз ғой. Да, достар, осымен видеоны аяқтай шығамыз. Достар, осы киімдемен, осы киіммен, осы логотиптің, достар, ана приложениесі бар, ол приложение қазір көрсететін боламын. Я сен негізі оны табу оңай, достар, просто формат кіресіздер. Және жазасыздар, DLC алынса, DLC екі мың жиырма сегізінші жылы екі мың үш па кейін сурет тасқа көрсетіп тұрғанда екен. Так, үште бір. Так, как күтетініңіз. Эй, достар, бұл приложениенің атын мінекей көріп тұрсыздар. Қазір көрсетемін. Ойбай, істесейші бұл, міне. Міне көріп тұрсаңыздай, DLC Kit Changer. Бұған басасыздар, бұл интернетсіз. Мына киім тұр ғой, міне. Киім бір ашшы бір минут тұр ғой, міне. Мына осының жұлдыздың қасында, міне, сол жақта. Осыны басамыз. Ең жақта болса, любой бір логотип таңдай бересіз, мінекей. Логотип және оның соты болса, Ювентус деп тұр. Ювентус бассаңыздар. Сол орысша Wi-Fi-ді көрсетейін. А, шығып жатыр, міне, міне, шығып жатыр. Мінекей, достар, Ювентустың не, сауыт деп құрсын. Нелері, в общем, формалары. Мысалы, Барселона керек болса, бүйтесіздер. Мінекей, Барселона, Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, Барсаны басасыздар. Және мына жақта Барсаның логотипі, әрі қарай Барсаның нелері шығады уже. Қалай айтады? Формалар шығады. Одан Реал Мадрид дейді. Ең жақсы ойыншының бірі. Мінекей, оның ең главный формасы ақ. Міне, Ла Лига, Премьер Лига, Серия А, Бундеслигу, Европа, Бразил, МЛС, АРГ, Европа. ПСЖ ма? О, ПСЖ. ПСЖ да келді. Так. Міне, мынау ең главный несі, формалары. Мінекей, мынау ПСЖ-ның логотипі, мынау формалар. Вартан формасы, қателеспесем, жасыл ма, көк па, сұр ма, сондай, короче. Өте керемет приложение. Жазып алыңыздар. Плеймаркетте бар, как көрсетемін қалай істейтінін оны. В общем, достар, Плеймаркетке кіреміз. И жазамыз, достар. Орысша жазған болады, өзің білесің, короче, мінекей. DLC 2020. И міне тұрса екінші ход, міне. DLC Китчангер 2020. Достар, кімге видео ұнады, комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер. Сосын басып ұмытқансыздар, достар. Это дурацкое приложение, рисунка форм нету дейді. Өтіп басып жіберді. Негізі бар, достар, вопрос қалай істейтінін білмей шығар. Достар, тупой екен. Қалай істейтінін білмеймін. Я, достар, сіздермен бірге болған Блоге Саян арнасы. Канал жазып, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңдар. Пока-пока. Всем пока, друзья. Бай-бай, френд. Сау болыңдар, достар. Пока-пока. Всем пока. Пока-пока, друзья. Друзья. Жақсы, видео аяқтайын.